Жақсының аты ғалымның хат өшпейді. Белгілі қоғам қайраткері, жазушы, драматург Арғынбай Бекбосынұлы көзі тірісінде 80 жасқа толар еді. Жамбыл облыстық қазақ драма театрында Арыстай азаматымызды еске алу мақсатында Домалақ ене атты символикалық драмасының тұсаукесері өтті. Қадым заманның көне тарихы бейнеленген Арғынбай Бекбосынның Домалақ ене символикалық драмасы Жамбыл облыстық қазақ драм театрында алғаш рет сахналанып отыр. Қойылымда белгілі тарихи тұлғалар Бәйдібек баба мен Әмір Темір өмір сүрген кезеңдегі солармен байланысты бірнеше оқиғалар әсерлі көрініс табады. Сондай-ақ Домалақ ене Нүрелі ананың әулие ана болып танылуы тарихи және аңыз әңгімелер негізінде қызықты баяндалады. Біздің бағымызға үлкен бабамыз Бәйдібек би рөлі тиді. Бұл рөлді актердің әрине жауапкершілік деген нәрсе бар. Осы Бәйдібек бабамыздың белінен тараған бүгінгі таңда көптеген ұрпақтар сол ұрпақтардың сыннан өту, сол ұрпақтардың бағасын алу актер үшін маған үлкен сын, жауапкершілік. Көптеген белгілі тарихшылар мен көрнекті тұлғалардың зерттеу еңбектерінен көрініс тапқандай Бәйдібек баба ұрпақтары қазіргі кездегі қазақ халқының үштен бір бөлігін құрайды. Яғни Бәйдібектің үлкен әйелі Сары Бәйбішеден Сары Үйсін, екінші әйелі Зеріптен Жәлмәмбет тарайды. Арғынбай Бекбосынның бұл драмасындағы басты кейіпкері Домалақ ене Бәйдібектің үшінші кіші әйелі. Бәйдібек баба кіші әйелінен Жарықшақ есімді жалғыз ұл көреді. Жарықшадан Албан, Суан, Дулат ұрпақтары тараған. Осылайша Бәйдібек бабамыз қазақ елінің қалыптасып құрылуында үлкен орын алатын ежелгі ру тайпалардың түпкі атасы болып есептелінеді. Домалақ ене, біз ана деп айтып тұрмыз, бұрынғылар ене деп айтатын, ол қазақ халқының үлкен бір анасы, ол анасы, оның тұлғасы. Ал енді сол үлкен ананың бейнесін ұстау, оны сахналау, оны халықтың жүрегіне жеткізу деген ол кез келген қаламгердің қолынан келе бермейді. Ол арекең сияқты қаламы қарымды, ой озық, ең бастысы өзіндік шығармасының шырайы бар азаматтардың ғана қолынан келетін дүние. Көптің көңілінен орын тапқан Арғынбай Бекбосынның символикалық драмасының қоюшы режиссері, театр Тарланы сыйлығының иегері Қуандық Қасымов, қоюшы суретшісі Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі Рахат Сапаралиева. Осындай ерекше дарын мен талант иелерінің туындысы келе сахна төрінен ойып тұрып орын алары сөзсіз. Жансұлу Дүйсенәлі, Серік Тәжібаев, Жетшет Ньюс.